Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде әдеттегідей жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Аптаның алғаш күніне келген айшықты ақпараттармен таныс болайық. Қарағанды облысының үздік дәрігерлері анықталды. Сәкен Сейфуллин театры ғимаратында медицина мамандарының кәсіби мерекесіне арналған мерекелік іс-шара өтті. Ұлттық бірыңғай тесттен сынақ тапсырған түлектердің тең жартысына жуығы математикадан екі алған. Ақтоғай, Ұлытау аудандары мен Приозерск қаласының түлектері төменгі көрсеткіш көрсетті. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Союз кеме экипажының мүшелерін облыс орталығында салтанатты түрде қарсы алды. Ғарышкерлермен кездесу қалай өткендігі жайлы сәлден кейін. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағанды облысының үздік дәрігерлері анықталды. Сәкен Сейфуллин атындағы театрда медицина мамандарының кәсіби мерекесіне арналған мерекелік іс-шара өтті. Денсаулық сақтау саласындағы ерен еңбектері үшін ағымдағы жыл үздіктеріне облыс әкімі арнайы алғыс білдірді. Медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне орай өткен шарада облысымыздың өз жұмысында үздік антына адал ақхалаттылары марапатталды. 2016 жылдың үздік хирургы номинациясына лайық деп табылған Азамат Шашкеев бұл жеңісіне өзі де таңғалғанын жасырмайды. Ол 20 жылдан бері осы салада қызмет етіп келеді. Бүгін алғаш рет үздіктердің үздігі атанып отыр. Барлығы да техниканың арқасы, дейді маман. Мысалы, біз бойынша жиі шығып тұрамыз, райондарға, басқа қалаларға шығып тұрамыз. Жалпы жағдайларын көріп тұрамыз олардың. Мысалы, бізде көп техника болса, оларда техника кішкене бізден қарағанда аздау ғой. Ең басты жағдайымыз сол басқа қалаларға көмектесу, басқа дәрігерлерге көмектесу, шығып сол облыс жақта. Осы техникамызды соларға дамыта беруге. Аталмыш шара 2006 жылдан бері өтіп келеді. Биыл да үздік педиатр, үздік терапевт сынды 8 аталымда арнайы сараптама бойынша өз иесін тапты. Жыл бойғы еңбектері үшін ерекше құрмет пен сенімге лайық ақ халаттыларды облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков марапаттады. Өздеріңізге белгілі, мемлекет басшысының биылғы жолдауында да медициналық қызмет саласын арттыру, оның қолжетімді болуы ең басты міндеттердің бірі ретінде белгіленді. Марапаттау рәсімінде дәрігерлерге әкімдік тарапынан сыйлық пен алғыстар жауса, емделушілер жағынан концерттік бағдарлама ұсынылды. Кеште медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне орай елордадан келген танымал өнерпаздар да өнер көрсетті. Сымбат Санатқызы, Олжас Ғаппасов, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл дәстүрлі түрде өткізілген ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысқан 4475 түлектің орташа балл көрсеткіші 81,9%-ді құрады. Бұл республикалық орташа көрсеткіштен де жоғары. Былтырғы жылмен салыстырғанда биылғы жылы тесттен өте алмай қалған талапкерлер саны 162-ге азайған, 822 түлек 100-ден артық балл жинаған. Бүгін облыстық әкімшілікте өткен жиында ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы туралы Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Облыстық білім басқармасының басшысы Асхат Аймағамбетовтің айтуынша, биылғы жылы көрсеткіш былтырғыға қарағанда 2,5%-ға өскен. Сандарды сөйлететін болсақ, жылдық емтиханның ауылдық жерлердегі орташа көрсеткіші 75,6% болса, қалалық жерлерде бұл көрсеткіш 83,6%-ды құрап отыр. 218 оқушыдан 121 талапкер ғана алтын белгі аттестатына ие болды. Ал үздік аттестатқа үміткер 97 түлектің 41-і ғана өз білімдерін дәлелдеп шықты. Ұлттық бірыңғай тест тапсырған 4,500 жоқ түлектің ішінен тек бір ғана оқушы 125 балл жинады. Жалпы қатысу көрсеткіші былтырғы жылғы деңгейімен бірдей деп айтуға болады. Тестілеуге қатысқан түлектердің басым көпшілігі Балқаш 86,8%, Қарағанды 74%, қалаларында Ұлытау және Бұқар аудандарында 75%-дан жалпы тестілеу жоспарға сәйкес өтті деп айтуға болады. Айта кетер бір жайт, биылғы жылы Нұра, Ұлытау, Осакаров аудандарының түлектері межелі көрсеткіштен ең төмен көп балл жинаған. Осакаров ауданы бойынша талапкерлердің 36,7%, Ұлытауда 32,9%, Нұра ауданы бойынша тест тапсырған түлектердің 31,9%-ның жинаған балдары 50-ге де жетпеген. Бірақ бұл олар үшін студент атана алмайды деген сөз емес, дейді білім басқармасының басшысы. Ұлттық бірыңғай тестілеуде межелі балл ала алмай қалған талапкерлер енді бір жыл күтпей тамыздың 19 мен 24 аралығында ақылы түрде қайта тест тапсыра алады, бірақ оны өткен түлектер грантқа ие бола алмайды. Қайталап кешенді тест тапсырып өте алмай қалған талапкерлер шартты түрде жоғары оқу орындарына ақылы түрде алынады.
бірінші семестрде жалпы білім алады және жоғарғы оқу орнында оларға қосымша 4 пән бойынша оқытады. Ал екінші семестр басталғанда қаңтар айында олар тест тапсырады. Сол тесттен өткендер бірден бірінші курс сапына өтеді. Осылайша олар өз уақыттан жіберіп алмайтын болады. Білім басқармасы басшысының баяндамасынан кейін Нұрмұхамбет Әбдібеков қала және аудан әкімдері ұлттық бірыңғай тестілеудің орташа көрсеткішін жасанды түрде жоғарылатуға жол беретіндігін сынға алды. Жақсы нәтиже көрсету үшін кейбір мұғалімдер үлгерімі төмен балаларды тестілеуге қатыстырмауды әдетке айналдырған. Нақтырақ айтқанда түлектердің көбісі өз еркімен тестті тапсырудан бас тартты деген ұйғарым шығара салады екен. Үздік бағаға оқитындарды жиып алып, үштік алатындарды тестілеуден шеттетуге жол жоқ деген әкімнің осыдан 2 ай бұрынғы ескертпесі тағы да ескерусіз қалды. Қаражал қаласы бойынша ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысушылар саны 4%-ға қысқарған, есесіне орташа балл көрсеткіші 4%-ға жоғарылаған. Шет ауданында да дәл осындай жағдай. Емтиханға қатысушылар 4%-ға қысқарып, көрсеткіштерін 5%-ға көтерген. Әкім мырзалар, осылайша қаншама оқушыны маңызды тестілеуден қалдырғандарыңызды білесіздер ме? Жиын соңында облыс әкімі білім басқармалары мен аудан әкімдеріне бірлесе жұмыс істеуді тапсырды. Ал біліктілігі төмен мамандарды қайта оқытып даярлауға кеңес берді. Айта кету керек, келесі жылы ұлттық бірыңғай тестілеу сынағының форматы түбегейлі өзгереді. Енді талапкерлер емтиханды компьютермен тапсыруы мүмкін. Ал биылғы жоғарғы оқу орындарына деп 32 мыңға жуық мемлекеттік грант бөлініпті. Әзірге бюджеттен қай мамандыққа қаржының көбірек бөлінгені белгісіз. Меруерт Балкиева, Олжас Қаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жезқазған жеріне сәтті қонған Союз ТМА-19М кеме экипажының халықаралық ғарыш кемесі аман-есен елге оралды. Ғарышкерлерге дәстүрлі түрде қазақтың киелі шапанын жауып, естелік ретінде кәдесі тартты. Тілшілермен кездесуге Юрий Маленченко ғана қатысты. Өзге ғарышкерлер денсаулықтарына байланысты баспасөз конференциясына келмеді. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері ғарышкерлерді 3 сағаттан астам күтті. Нәтижесінде баспасөз конференциясына тек экипаж командирі Юрий Маленченко ғана келді. Қалған мүшелер медициналық процедураларды қабылдағандықтан қатыса алмады. Жерге оралған Юрий Маленченко қарағандылықтардың қонақжайлылығына риза болып, шексіз бақытты екендігін айтты. Өте ұзақ мерзімнен кейін елге келгеніме қуаныштымын. Қазақстанға ештеңе жетпейді. Әрбір ғарышкер үшін бұл оның екінші отаны. Ғарышқа қанша ұшқанымен де осы киелі жерімізге ораламыз. Бізді әрқашан жылы қабылдайды. Осыған қатты ризамын. Ғарышкерлерді Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков салтанатпен қарсы алды. Экипаждың барлық мүшелеріне қазақи нақышта тігілген шапан кигізіп, өздерінің есімдері мен суреті бар матрешкаларды сыйға тартты. Біз Союз ғарыш кемесінің Қарағанды жеріне қонғанына қуаныштымыз. Қарағанды әуежайында дәстүрлі түрде ғарышкерлермен кездесуге жиналып, осындай конференция ұйымдастырамыз. Құрметті қонақтарға ғарышкерлерімізге тезірек денсаулықтарын қалыпқа келтірулеріне тілектеспіз. Айта кетсек, Роскосмостың ғарышкері Юрий Маленченко, НАСА астронавы Тимоти Копра мен Еуропалық ғарыш агенттігі астронавы Тимоти Нейджел Пик ғарышқа бірге ұшқан. Олардың сапары 186 күнге созылды. Сымбат Санатқызы, Дина Дәулетқызы, Марат Күлтенов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жалғастыратын боламыз, біздің арна қосулы болсын. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағанды облысы өндірістік өнім көлемі бойынша ел аумағында үшінші орынға шықты. Тұтастай алғанда аймақтағы өндіріс көлемі 3%-ға артқан. Соңғы 5 айдың қорытындысы бойынша өңірде 711 миллиард теңгенің өнімі шығарылып, 2015 жылғы көрсеткіш көлемінен 200 миллиард теңгеге асып кеткен. Жалпы алғанда өңіріміздің әлеуметтік-экономикалық дамуының соңғы 5 айдағы көрсеткіші жақсы дамып келеді. Бұл туралы облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың төрағалығымен өткен жиында белгілі болды.
Жиында облыстық басқарма басшылары, статистика департаментінің жетекшісі, сондай-ақ қала мен аудан әкімдері онлайн режимде қатысты. Экономика және қаржы басқармасының басшысы Ольга Чернявская соңғы 5 айдың қорытындысы туралы есеп берді. Өндірістік өнім бойынша ел аумағындағы аймақтың үлес салмағы 10.2%-ді құрайды. Бұл республика бойынша 3-ші орын. Бүгінгі таңда ең басты назарда түсті металлургияның дамуы болып отыр. Обрабатывающей промышленности. Өңдеу өнеркәсібіндегі өнім көлемі 6.7%-ға артып, 559 миллиард теңгенің өнімі шығарылған. Бұл бағыт бойынша азық-түлік, жеңіл өнеркәсіп, фармацевтика, резина және пластмасса мен машина құрылысы саласы алға жылжыған. Түсті металлургия саласы бойынша алтын, мыс, темір өндірушілік артқан. Жыл басынан бері индустрияландыру картасы бағдарламасы аясында 3 жоба жүзеге асырылып, 100-ге жуық адам жұмыспен қамтамасыз етілген. Сондай-ақ биыл аталмыш бағдарлама аясында Қарқаралы ауданында Алтай түсті металл жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Тау-кен кешенді құрылысының жобасы жүзеге асырылатын болады. Жоба құны 63 миллиард теңгені құрап отыр. Бұл жоба жүзеге асқан жағдайда 150 адам жаңа жұмыс орнымен қамтамасыз етілетін болады. Бір айта кетер жайт, ет және сүт өнімдері көлемінің ұлғаюы есебінен ауыл шаруашылық саласының өнімі 2.4%-ға артқан. Бұл республика бойынша 5-ші орын. Жалпы айтқанда экономикамыз, облысымыздың экономика өсіп жатыр. Биылғы жылдың 5 айдың қорытындысы бойынша негізгі көрсеткіштердің орындалғаны байқалып отыр. Өнеркәсіп өнімнің физикалық көлемі индексі 103%-ды, ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемі 102.4%-ды, шағын және орта бизнес субъектілерінің саны 101.5%-ды құрады. Дегенмен Асылбек Дүйсебаев жеткен жетістіктермен қатар кемшіліктердің бар екенін де жасырмады. Құрылыс жұмыстарының көлемін ұлғайту, инвестиция көлемін арттыру және тұрғын үйлерді қолданысқа беру туралы жұмыстарды тиісінше атқару қажет, деді Асылбек Дүйсебаев. Жыл басынан бері облыс экономикасы 89.7 миллиард теңгеге қаржыландырылған, 36.2 миллиард теңгені құрайтын құрылыс жұмыстары да орындалған. 900-ге жуық отбасы жаңа пәтерлермен қамтамасыз етілген. Алайда аймақ көрсеткіші жоғары болса да, Қарқаралы ауданы мен Саран қаласы экономикалық өсім бойынша жоспарды орындау барысында соңғы 4 айда төменгі көрсеткіштер көрсеткен. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жоғарыда аталған аудан және қала әкімінің орынбасарларын жұмыс жоспарын орындау барысында төменгі нәтиже көрсеткендер үшін қатаң сөгіс жариялауға бұйрық берді. 16 жылдың 4 айдың экономикалық дамуының қорытындысы бойынша болған жиналыста көрсеткіштері төмен 2 аудан мен қала әкімдерінің орынбасарларына тәртіптік шара қолдау бойынша тапсырма берген болатынбыз. Ол Саран қаласы мен Қарқаралы ауданы болып табылады. Сондықтан осы 2 аймақтың орынбасарларға сөгіс жариялаймыз. Жиын соңында Асылбек Дүйсебаев алдағы уақытта облыс дамуының әлеуметтік экономикалық көрсеткішінің оң динамикасын қамтамасыз етуді тапсырды. Себебі жарты жылдықтың қорытынды есебін тыңдауға облыс әкімі қатысатын болады. Сондықтан әкім қаралар шаруаларын ширатсын, деді басшылық өкілдері. Меруерт Толкиева, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда дәстүрлі ауыл шаруашылық жәрмеңкесі басталды. Енді алдағы апталарда аудандық және жергілікті тауар өндірушілер өз өнімдерін халыққа арзан бағамен ұсынатын болады. Жазғы ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне біздің түсіру тобымыз да барып қайтты. Арзан баға, жақсы сапа, таза өнім. Сол үшін Надежда Корниенко жәрмеңкеден қалмайды. Зейнеткер бүгін мұнда таңғы 9-дан бастап келіпті. Әрине, жәрмеңкедегі тауар бағасы төмен. Мына жерде міне, балдың бағасы күнделікті дүкендердегі бағаларға қарағанда басқаша. Қалтамызда көтереді. Мен жәрмеңкені асыға тосамын. Қала тұрғындары ет және ет өнімдеріне, шұжықтың түр-түріне, сүт өнімдеріне, картопқа, пиязға, орам жапырақ пен жемістерге қарық болды. Қала бойынша 5 жерде ұйымдастырылған жәрмеңкеге 1,5 тонна сиыр еті, 1 тонна шошқа еті және 36 мың дана жұмыртқа сатуға шығарылған. Өнім құны базар бағасынан 15-20% төмен, дейді Ырсалы Сартбаев. Одан да басқа жергілікті өнімдері, мына бал өнімдері, мына өсімдік өнімдері, тағы да сүт өнімдері де сатылып жатыр. Жергілікті жердің шұжықтары сатылып жатыр. Бұның бағасы 15-20% мынау орта нарық бағасынан төмен сатылып жатыр. Келесі аптада әрбір сенбі күндері жеті жерде өткізілетін болады.
Айда кетейік, бұл жолы жәрменкенің көшін жаңарқа мен шет аудандары бастады. Кәсіпкерлер өнімдерін арзан бағамен сатып, ұтпасақ ұтылмаймыз дейді. Жаңарқалық шаруа маман Хайлулин жәрменкеге әкелген екі сиырдың еті екі сағаттың ішінде сатылып кетті дейді. Келіп осы жылда осылай өзіміз сатқанымызды тиімді көреміз. Жақсы, әкіматқа рахмет. 4-5 жыл болды келіп жүргенімізге. Жаман емес, жақсы, өтіп жатыр. Халық риза. Міне келдік, саттық, екі душаны әкеп сатып жүрдік. Екі сағаттың ішінде жоқ. Жалпы аймағымызда мұндай жәрменкелер бірнеше жыл қатарынан ұйымдастырылып келеді. Жәрменкеге әлеуметтік маңызды азық-түлік тауарлардың 20-дан астам түрі ұсынылады. Сондықтан бұл шара тұтынушыларға да, сатып алушыларға да тиімді болып отыр дейді басшылық өкілдері. Ерерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, мемлекеттік қызметкерлердің кәсіби мерекесі де назардан тыс қалмай облыс көлемінде аталып өтілді. Бұл күні болашақтың мемлекеттік қызметі атты салтанатты шара ұйымдастырылды. Жиынға 500-ге тарта қызметкер қатысты. Жыл сайын мемлекеттік қызметкерлердің беделі артуда. Сол себепті ел мүддесіне еңбек етуге ниет білдіргендердің қатары көбейіп келеді. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Дана Мұхамедиева Қарағанды облысы әкімі аппаратының бақылау және құжаттамалық қамтамасыз ету бөлімінің бас маманы. Әкесінің қалауымен осы мамандықты таңдаған. Мемлекеттік қызметте жүргеніне 4 жыл болыпты. Әкем, анам және мен спортшылар отбасы сайысында алғаш рет қатысып бірінші орынды иеленді. Бүгінгі күнге дейін осы салада жүргеніне еш өкінген емес. Керісінше, жұмысым өзіме ұнайды дейді мемлекеттік қызметкер. Біріншіден осы сайысты ұйымдастырған Қазақстан Республикасы мемлекеттік істер қызметінің Қарағанды облысы бойынша департаментіне көптен көп рахметімізді айтамыз. Және де маған сеніп, мені осы сайысқа жіберген Қарағанды облысы әкімінің аппаратының басшысы Жанат Маратұлы Сқақовқа өте зор алғысымды білдіремін. Және де барлық әріптестеріме осы келе жатқан кәсіби мерекеміз мемлекеттік қызметшілер күнін күнімен шын жүректен құттықтағым келеді. Ағымдағы жылдың мамыр-маусым айларында мемлекеттік қызметшілер күніне орай отбасылық спорттық сайыстары ұйымдастырылған болатын. Болашақтың мемлекеттік қызметі атты салтанатты шарада байқау жеңімпаздары мен жүлдегерлері құнды сыйлықтармен марапатталды. Осы іс-шара барысында біз мынау мемлекеттік қызметші күніне дейін біз біршама конкурстар, сайыстар өткізген болатынбыз. Сол сайыстарды, сол конкурстарды қорытындылап, мына жүлделі орын алған мемлекеттік қызметшілерді, мектеп оқушыларын марапаттау ұйымдастырып отырмыз. Салтанатты шара барысында жас мамандар тәжірибелері мол мемлекеттік қызметкерлермен әңгімелесіп, үлгі өнеге алды. Айта кетейік, қазіргі таңда Қарағанды облысы бойынша 7480 мемлекеттік қызметкер бар. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен жалғастырайық. Шахтер футбол клубының жанкүйерлері кеншілердің көптен күткен жеңісінің куәгері болды. Қарағандылық ұжым Ақжайық командасын 3-1 есебімен ұтып, ірі жеңіске қол жеткізді. Премьер-лиганың 17-ші туры кеншілер құрамасы үшін өте сәтті өтті. Ал кезекті жеңілістен кейін оралдықтардың бас бапкері өз қызметінен бас тартты. Демалыс күні өз алаңында ойын көрсеткен жерлестеріміз қарсыластарын 3-1 есебімен тізе бүктірді. Кеншілер футбол клубының кезекті ойынын көру үшін облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те келді. Ойын алғашқы минуттарынан қарағандылық аяқ допшылар қарсыластарына дес бермеуге тырысып бақты. Соның нәтижесінде ойынның 27-ші минутында Андрей Финонченконың қапталдан көтерген добын Никола Васильевич баспен қақпаға бағыттап гол салды. Бірінші голдан кейін оралдықтар Шахтер қақпасынан саңылау табуға тырысып көрді. Айып допты тепкен қарсылас команданың ойыншысы Константин Дудченконың добы қақпаны манайлады. Алайда қарағандылық қақпашын алдап өтуге айла таппады. Екінші голда өзін ұзақ күттірмеді. Екінші таймның қосымша минутында Убиник тепкен доп қақпаға ұзатылып салынды. Осымен бірінші тайм 2-0 есебімен аяқталды. На эту игру очень настраивались, принципиально. Біз бұл ойынға өте тыңғылықты дайындалдық. Қарсыластарымыз мықты ойыншылар. Команда барын салып ойнады. Есеп ойын көрінісіне сай. Жоғары деңгейде ойнауға барымызды салудамыз. Ойынның екінші жартысында Орал командасы шабуылды үдете түсті. Әйткенмен бірінші рет гол салмақ болған оралдықтарға бұл нәтиже бермеді. Ойын аяқталуы санаулы минуттар қалғанда Убиник дубль жасады. Қосымша минутта Ақжайық командасы айып добын теуіп, ойынды 3-1 есебімен аяқтады.
Тәуелсіз Қазақстан тарихындағы Еуропа лигасында жақсы көрсеткіш көрсеткен бірінші рет кірген бұл Астанадан да бұрын кірген команда. Келешекте сенеміз бұл Шахтер енді қуанта береді өзінің жеңістерімен, жақсы ойынымен, бәрімен. Ойын соңында болған баспасөз конференциясында Ақжайық командасының бас бапкері өз қызметінен кететіндігін мәлімдеді. Ал қарағандылық команданың келесі ойыны 20 маусымға жоспарланған. Алмас Мұсабеков, Жасылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті қала тұрғындары, Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі құбырларды дезинфекциялауға байланысты 22 маусым күні қаламыздағы жаңа қала Михайловка, оңтүстік шығыс, шағын Күнгей, Ақтас кенті, Керзавод көшелері бойындағы үйлерде ауыз су уақытша тоқталатынын хабарлайды. Су жоғары дозада хлорланғандықтан ішуге жарамсыз болады. Сол себепті 2 күнге жетерлік ауыз су қорын жинап қоюды ұсынамыз. Дезинфекция жұмысы 2016 жылдың 21-22 маусым аралығында болады. 22-23 маусымында суды ішуге және тағамға пайдалануға рұқсат етілмейді. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.